Тікелей эфирде жаңалықтар. Зейнетақы қорындағы қаржыны үй жағдайын жақсартуға немесе емделуге пайдалану үшін электронды өтінімдер 31 наурызға дейін қабылданады. Қордағы қаражатты тек салымшылар ғана емес, оның жақын туыстары да пайдалана алады. Естеріңізге салайық, зейнетақы қорындағы қаражатты жас мөлшеріне сәйкес шекті сомадан асқан ақшасы бар азаматтар қолданылады. Ол үшін отбасы банкінен арнайы шот ашылуы тиіс. Мамандардың айтуынша, салымы жоқ азаматтардың да арнайы шот ашуға мүмкіндігі бар. Қаржының бір бөлігін алуға берілген өтініш бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры тарапынан 5 күн ішінде қаралып, көрсетілген арнайы шотқа аударылады. Бүгінге дейін республика бойынша NPF отбасы.кз платформасы арқылы 600 мыңнан астам қазақстандық осы мүмкіндікті пайдаланған. Айта кету керек, егер арнайы шотта қаражат 20 жұмыс күн ішінде таңдалған мақсатта пайдаланылмаса, қаражат кері қайтарылады. Бүгінгі таңда осы NPF отбасы KZ платформасы арқылы 600 мыңның үстінде қазақстандықтар жалпы сомасы 2,3 триллион теңгеге тиесілі зейнетақы қорындағы ақшаларын өз пайдалану мақсаттарына жұмсап отыр. Бұрада ең айта кететін жағдай, бірінші орында тұрған осы зейнетақы қорындағы ақшаларын тікелей сатып алуға ең көп үлес сол жаққа кетіп отыр. Екінші орында отбасы банкідегі несиелерді қарызды өтеу мақсаты бойынша бұған дейінгі алынған осы білесіздер, отбасы банкте көптеген мемлекеттік бағдарламалар болып, КИК арқылы алынған үйлер, немесе несиеге алынған үйлер, тағы басқа алынған несиелерді жабуға. Және үшінші орында бір қуантатын жағдай, халықтың 30% осы отбасы банкіндегі депозиттеріне ақшаны жинау арқылы болашақта үй жағдайын жақсартуға ақшасын жинап отыр. Арнайы платформа арқылы 29 мыңнан аса адам өтінім беріп үлгерген. Қазір енді бюджет заң өзгерістеріне байланысты, жаңағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштердің өзгеруіне байланысты, мынау ең төмен жеткіліктік шегіде өзгеріп жатыр. Президент Қасым Жомарт Кемелұлы осы 90-да сол жаңағы мүмкіндігінше көп азамат осы неге қатыссын деп, мүмкіншілігі болсын деп, осы 1 сәуірге дейін 21 жылдың кестесін, ең төмен жеткіліктік шегінің кестесін осы 1 сәуірге дейін тоқтатып қойды. 1 сәуірден осы 2022-ден уже ең төмен жеткіліктік шегі өзгеретін болады. Біз үлгерем дейтін азаматтар алдымен өз шотын тексеру керек. Егер де сондай қаражаттары болса, олар жаңағы электрондық түрде, жаңағы электрондық қолтаңбамен бұл жерде қағаз жүзінде жасалмайды, тек қана интернет арқылы жаңағы NPF отбасы порталы арқылы өтінімдерін беріп, ең бастысы осы 31 наурызға дейін бізге заявка түссе, NPF өзінің несін жаңағы аударып береді қаражаттарын.